Шымкент қаласына құны 4 миллиард теңге болатын дәрі-дәрмек қоры жеткізілді. Олар қала аумағындағы бірнеше фарм компанияларының қоймасына орналастырылды. Яғни, алдағы уақытта дәріханалардағы дәрі тапшылығын азайтатын болады. Айта кетейік, ол дәрілердің көп бөлігі пневмония мен COVID-19-ды емдеуге арналған. Бұл Шымкент қаласындағы дәрі қоймасының тек біреуі ғана. Мұнда күні кеше Ресей, Өзбекстан, Беларусь, Украина елдерінен келген дәрі-дәрмек қорының бір бөлігі жеткізілді. Атап айтқанда, науқастанған тұрғындардың ең көп сұранысына ие болған левофлоксацин, цефтреаксон, дексамизатон, аскорбин қышқылы және басқа да препараттардың 20-дан астам түрі. Дәл осы дәрілер қала аумағындағы 4 фарм компаниясының қоймасына да жеткізілді. Жұқпалы ауруларды емдеуге арналған дәрілер енді дәріхана сөрелеріне жайғастырылатын болады. Бұл өз кезегінде тұрғындардың дәрінің жетіспеушілігіне қатысты шағымдарын азайтпақ. Бүгінгі таңда 99% барлық дәрілер бар. Жоқ дәрілерді мынау бір қолдың 5 саусағы жетеді айтуға. Ол жоқ дәрілерді мынау бүгін 3 күннің ішінде бізде 7 көлік келатыр. Сонан тағы да мына пик деген уақытында сұраныс бір 3 есеге көбейді. Біз заказдарды сол зауыттарды тапсырыстарды бердік. Сол тапсырыстармен мына соңғы аптада 5 көлік келді. Дәрілер тапшылығын осылай реттейміз деген маман тағы бір кедергінің барын жасырмады. Ол тұрғындардың болашаққа деген уайымының әсерінен бе, әйтеуір дәрілерді артығымен тіпті молынан алып кететіндігі. Сондықтан шын қажетсінген науқастарға жетпей қалып жатады екен. Бұл мәселенің де шешімін таптық дейді. Енді құрметті көрермен қажетті препаратты былай аласыз. Тек қана рецептпен, рецепте қанша дана бар? 7 дана бар ма? 7 күнге 7 дананы бектеміз, сатамыз. Содан кейін рецепте мынаны көш нені отпущено деп, отпущено деп берілді деп. И мынаны сызып тастаймыз. Сонда ол адам бұл рецептпен басқа дәріханаларға барамайды. Сонда енгізілді, барлық провизорлар сөйтіп жұмыс істеп жүр бүгін. Бағаны біз ауыстырмаймыз, көтермейміз. Сол баға сол ретінде, сол қалпында тұр. Біздің қорымыз қазір 10-15 күнге жетеді. Бірақ күнделікті бұл қорға қосылып жатыр. Аталмыш жұмыстар мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес қала халқын дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету мақсатында жүргізіліп отыр. Аруна Пернебек, Қалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.